ибадатхане араб тілінден мазджитке бетерджиме эдили. Шу себептен рус тіліне мечет созы кечті. Бу Алла Таалага өз ибадетлеріні кетірген ердір. Илке веля Мухаммед пейгамберимиз саллаллаху алейхи ва саллям тек бір екене таңраға иман еткенлерінің зиярет еткен жерлеріні мазджит деп адландырады. Соңра мазджит сөзі тек ислам дүниесінде қолданмаға башлады. Білгеніңіз кебі Қабе мұқаддес жер оларақ сайылмақта. Жәмилер исе бу Аллахның евлеридір. Оларның эсаслары бу Мединадагы жәми, чөнки мында Мухаммед пейгамберимиздің қабыры жерлешкен. Ве Аль-Акса жәмісі. Мұндан ісе, гейджі сиятыны башлап, Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям бұ дүнияны терк етті. Дамаск, Самарда, Сусерде болған жәмілер ең қадими жәмілерінің сыраларына кірелер. Ярамадамыздың жәмілері ғайрыдан тіпленіліп құрылмақталар. Чүнкі қырамның ер бір көшесіне, бір шиге бақмадан жәмілер тіпленіле ве құрылан. Шымды біз Ахмеджи жеварында ерлешкен терекелі яңи трехпрудная көйінде болынамыз. Бұ көйіні яраштырған секіз көшелі Файсала жәмі садар. Мескүр жәмі екебен бір сенесі Кувейт сәкені Хаджи Файсала бағыш параларына құрылды. Жәмі 402 квадрат метріні тешкіл еткен мейданында ерлеші. Жәмі азбарының чевречетінде евроисар, ведемір қапы тіпленілген. Тамам бұлар Ахмеджи сәкені Нариман Курсиитовның бақшышыдыр. Жәми қойының ербір этрафындан көріне, чүнке Аллахның ризасынен о қасабаның меркезінде құрылған. Оны 32 метріні тәшкіл еткен бияз минаре яраштырмақта. Мұнда ер күні намаз вақытларында имам мұсылманларына изанға чағыра. Әшеду әнна Мұхаммад ар-расулуллах. Әшеду әнна Мұхаммад ар-расулуллах. Жәменің тыш диварлары шешіп түстедір. Оларына 24 ярымда әйелі ве 4 көшелі пенжерелер яраштыра. Оларының базылары ортақал түсті. 15 жыл әвелсі олар ағаштан жабылған еді. Кет-кетте олар Ибран хан себебінден деніштірілді. Бұ іш ерлі сәкенлерінің қолдұдығынен бежерілген. Файсала жәмесінің дамына есе назар ташласа, анда құлпе үстіндегі алтын реңкілі айны көрмеге мүмкін. Жәменің кірішіне екі тарафтан жабылған басамақлар алып бармақта. Кіріш қапының сол тарафында мермер ташы үстінде араб ұрфаты іле Жәмені құрған тәшебесші Хаджи Файсаланың ады язылған. Жәменің ішкі безетмесі Бегдүлбер. Аллахның евіні ағаштан япылған еді басымақлы минбер, вебеяз таштан япылған михраб яраштырмақта. Минбер 2005 сенесі ерлі сәкен Сервер Мұстафаевның қолтутуынен қойылды. Қаранлық түшкен соң жәми одаларыны 12 күчу кавезе ұшықен айдынлатмақта. Таванның түбінде бір вақытлары асылған авезе шымды йоқ. Чүнкі дамны япқан вақытта құрыжыларының қатасы себебінден авезені тұтқан демірлер чыдамады. Нечеде авезе түшті. Жәменің табаны күз ве қыш вақытлары қыздырыла. Оның үстінде кілімлер төшілген. Біздің көй моламыз бар, Рустем ағамыз. Сау олсын, о, чоқ дуаларда башта қатнайды, шынды да қатнай. О, бір дуадан бір кілет танылышылары бағашладылар. Да бір джиназеден соң, да бір башқа бір Құранта бағашлағанды. Ве михрабта намазлық бекім көресіз. Намазлықны менің рәметлі қабабамыз бағашлағанды. Диварлар үстінде керафларыны Құрани керемлер, ветеспілер яраштырмақта. Теспілер, ве китаплар, біз джиматнен, іште, бұл месені чедеміз, бір танышымыз, Сиран ағамыз қойды яшай, ө бір қачтане бағыштағанды, сон рәметлі қабамыз да бағыштағанды, қачтане теспі, китапларымыз діни дәремізден бағыштағанды, темел діни китабымыз бар, сон Құран керейім, русча, арабча, татарча манасынен бар, сон ахляқ, намаз,
hakkında çok kitaplarımız var. Ve elbimiz en gerekli, bizim cemimize gerekli bir kitaplarımız, elbimiz. Bu kitapların yardımıyla Enver Bey her cuma günü dini derslerini alıp bara ve istigenlerini ugrete. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Мында эрдайым чешит яшлы ватандашларыбыз келип кете. Улар мында өз ибадетлерин кетирелер ве бундан да кайра онун үчүн колларындан келгенлерин япалар. Қайдет мелеке, ал азырда бұ Аллахның евы тәмір ішлеріне мұқтадж.